Абай атамыздың тіл жүректің айтқанына көнсе жалған шықпайды демекші, тіл игеру үшін жүрек те, тілек те керек. Тілдің мән-жайына үстірт қарамай, үңіліп қарап, зерделеуді қажет екенін айтқан. Өз тілің бірлік үшін, өзге тіл тірлік үшін демекші. Бәсекеге қабілетті елдермен теңесетін жағдайда осы үш тілді меңгерген білікті жастар мен мамандар қажеттілігі артады. Үш тілділік бәсекеге қабілетті елдер қатарына апаратын баспалдақ. Осы мақсатта Абай атамыздың «Қараңғы түнде тау қалғып» өлеңін үш тілде қабыл алыңыздар. Қараңғы түнде тау қалғып, ұйқыға кетер балбырап, даланы жым-жырт дел салғып, түн басады салбырап. Шаң шығарма жолдағы, сілкіне алмас шапырақ, тын шығарсын сен дағы, сабыр қалсаң азырақ. Горные вершины спят во тьме ночной, тихие долины полны свежей мглой. Не пылит дорога, не дрожат листы, подожди немного, отдохнешь и ты. Mountain peaks, they sleep in the darkness of the night, quiet valleys full of fresh mist. No dust on the road, don't shake the sheets. Wait a bit, you'll get some rest too. Абай атамыздың асыл мұрасы туған халқы үшін ешқашан да сарқылмайды. Абай туған елін қаншама сүйсе, елі үшін күңіреніп тебіренсе, бүгінгі ұрпақ оны сонша құрметпен сүйіп отыр. Абайдың көзі тірісіне жетпеген арманына біздің заманымызда жетіп отыр. Өйткені бүгінгі ұрпақ көзі ашық, ғылымға, білімге, өнерге құмар. Абай атамыздың атаңның баласы болма, адамның баласы бол деген өсиетін көкірекке нық сақтайық. Қорытындылай келе, асыл сөзді іздесең, Абайды оқы, ерінбе дегім келеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.